Армыстар, Алтай арнасында жаңа Қазақстан хабары, студияда мен Мирас Құмарғалиев. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы жалпы заң саласы, сот жүйесі, азаматтардың құқықтық сауаттылығы тақырыбында болмақ. Ал бүгінгі студиямыздың қонағы Шығыс Қазақстан облыстық сотының судьясы Назым Қабдырахманова ханым. Назым ханым, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Енді қымбатты көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс істейтініміз естеріңізге сала кетейік дегіміз келеді. 52-24-49 біздің тікелей эфир нөмірі және 837-235-1034 нөмірі бойынша WhatsApp желісіне смс қа жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Назым хан, енді жалпы Қазақстан Республикасы конституциясы және де оған соңғы жылдар енгізілген мына өзгертулер мен кешірім өтінем толықтырулар жайлы әңгімелесетін болсақ, ең басында, ең алғашында. Өздеріңіз білетіндей былтыр 22-ші жылы бірқатар өзгерістер біздің конституциямызға енгізілді. Ол реформалардың ең басты бағыты мына билікті бөлу жүйесін, немесе тежімділік және тепе-теңдік жүйесі деп аталады. Осының нығайтуға бағытталған өзгерістер. Ол өзгерістердің өзі қалай жүзеге асырылды? Мемлекеттік органдардың іс-әрекетіне кірісу арқылы. Бұл жерде бірнеше өзі векторларды атап айтуға болады. Біріншіден ол президент пен партияның бірлесуін жоққа шығару. Қазіргі уақытта президент бізде партия мүшесі бола алмайды. Екіншіден көсемдіктен айырылу. Өзіңіз білесіз, ондай ережелер болды біздің конституцияда. Және де непотизм деген тенденция бар. Осы тенденциядан айырылуға байланысты байланысты реформалар өтті. Бұрынғы кезде ондай тыйымдар болған жоқ. Непотизм дегеніміз ол жоғарғы лауазымдарға туыстар немесе достарды одардың кәсіби қасиеттеріне байланысты емес, сол тек қана туыс болғанына байланысты немесе дос болғанына байланысты ғана жоғарғы лауазымға тағайындалуға мүмкіндік бермеу керек деп оны осы конституцияда көрсетілген. Мысалы, президенттің жақын туысқандары саясат қызметкер бола алмайды, немесе квази мемлекеттік субъектілердің басшысы бола алмайды. Ол нақты конституцияда жазылған. Көрсетілгендей. Иә. Осындай өзгерістер. Және де бір қатар өзгерістер ол біздің сайлау жүйемізге қатысты. Бүгін бұрында егерде бізде тек қана пропорционалды жүйе болған болса, енді қазіргі уақытта ол бізде аралас пропорционалды мажоритарлық жүйе. Ол көптеген адамдар тікелей сайлауға қатыса алады. Және тек қана саяси партиялардан басқа жай адамдар да қатысып парламентқа, мәслихаттарға өте алады. Содан кейін айта кететін жағдай, ол қазіргі кезде парламенттің рөлі күшеюі. Жалпы осы өзгерістер президенттік мықты президенттік республикадан біз президенттік парламенттік республикаға көшуімізге бағытталған осы өзгерістердің бәрі. Мысалы, қазіргі уақытта бұрында президент қанақ жоғарғы кеңестің төрағасын тағайындайтын. Қазіргі уақытта бұл лауазым сенаттың мақұлдауымен ғана тағайындалуы мүмкін. Және де мысалы,
бұрын президент өзі облыс әкімін тағайындайтын. Қазіргі уақытта ол екі кандидатураны ұсынады, бірақ та оны маслихат, облыстық маслихат өзі шешеді, кімді тағайындайтынын, кімді сайлайды, сол тағайындалады артынан. Содан кейін тағы айта кететін жағдай, ол бұрында негізі 90-шы жылдары ондай болған занда. Сон кейіннен ондай уақытша заңдар туралы ережелер алып тасталынған. Қазіргі уақытта үкімет, егер де бір салада бір тез арада қатынастарды реттеуге қажеттілік болса, ол уақытша заң қабылдай алады үкіметтің өзі. Тағы айтайын дегенім, мысалы, қазіргі уақытта әртүрлі дәрежедегі әкімдер нормативті құқықтық актілерді шығарса, ол нормативті құқықтық актілерді тек қана үкімет қана өзі жоққа шығара алады, а президент оны жоя алмайды. Осындай өзгерістер болды, енді осын бәрі және айтылғандай адамдардың, егер де бізде мемлекетте атқару билігі, барлық мемлекеттерде үш билік болады, ол атқару билік, заң шығарушы билік және сот билігі. Осы үш билік тепе-теңдік жұмыс істеп отырған жағдайда, онда біздің Қазақстан Республикасының азаматтарының басқа тұлғалардан, осы Қазақстан Республикасының теңгеріндегі басқа тұлғалардың құқықтары, бостандықтары толық түрде қорғалатына сенімдімін. Жақсы, өте тамаша шешім. Менде жаңа өзіңіз айтқандай, осы кезегі мемлекеттің негізгі үш билігі болады деп жатырмыз ғой, соның ішінде мысалы сот билігі деп жатырмыз. Енді басқа да өзгерістер, сайлау жүйесі бойынша, басқа да президентке қатысты, басқа да жаңашылдықтар, толықтырулар мен өзгерістер, енді білеміз, референдум жасалды ғой, референдум нәтижесі қабылданған болатын. Енді осы орайда сот билігі деп жатырмыз. Жалпы сот саласында қазіргі таңда қандай өзгерістер болып жатқандығы жайлы тоқталсақ, нақты бір тоқталатын дүниелер бар шығар міндетті түрде оның ішінде. Енді сот саласы үлкен болғандықтан ең бастысы, 1 қаңтар 2023 жылдан бастап конституциялық сот өзінің жұмысын бастады. Осы ол өте маңызды жағдай. Конституциялық сотқа қазіргі уақытта тек қана мемлекеттік органдар, парламент ғана емес, кәдімгі қарапайым азамат, осы мемлекеттің азаматы жүгіне алады. Тағы міне 1 қыркүйек 2023 жылдан бастап ана мен балаға қатысты көп істер кәмелетке толмаған соттарға беріліп, былай айтқанда отбасылық сот құрылып жатыр. Осындай өзгерістер. Және де алқа билерге көптеген қылмыстық құрамдар беріліп жатыр. Бұрын санаулы болған жағдайда қазір көп қылмыстық құрамдар алқа билердің құзыретіне беріліп жатыр. Процессуалдық прокурор, процессуалдық келісім деген ұғымдар енгізіліп жатыр. Қайтадан тергеуге, қылмыстық істер бойынша істерді қайтадан тергеуге жіберуге тыйым салынып жатыр. Және де кейіннен қазіргі уақытта міне президенттің жолдауы бойынша қазіргі уақытта мына бөлік кассациялық соттар құру туралы да әңгімелер айтылып жатыр, әлі ол жүзеге асырылып жатқан жоқ, оның бәрі қоғамда қазіргі кезде талқыланып жатыр. Қалай болады, жаңадан құрылған кассациялық соттар қандай істерді қарайды? Негізі мұнда басты идеясы, әрбір қазіргі уақытта тек қана әкімшілік істер ғана толығымен жоғарғы сотқа барып, сонда ғана қаралынады. Әрбір іс. Ал енді мына идея кассациялық соттарды, бөлек кассациялық соттарды құру деген идеясы, әрбір іс азаматтық іс, қылмыстық іс, олар бәрі кассациялық сатыда қаралса деген сондай үмітпен осындай реформалар болуы мүмкін.
Енді жалпы сот жүйесін бөлінеді деп жатырмын, жалпы нешеге бөлінеді, ол қандай жүзеге асады бұл нәрселерде? Енді сот жүйесі бізде үш сатыдан тұрады. Ол бірінші саты ол соттар, аудандық қалалық соттар. Одардың ішінде мамандырылған соттар болады. Әкімшілік соттар, экономикалық соттар, кәмелетке толмағандардың соттары болады. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы істерді қарайтын соттар болады. Және де екінші саты ол облыстық сот. Облыстық сотта бізде үш алқа бар қазіргі уақытта. Ол қылмыстық істер жөніндегі, азаматтық істер жөніндегі, және де әкімшілік істер жөніндегі. Енді үшінші саты ол жоғарғы сот, негізі жоғарғы сот кассациялық сатының функцияларын қазіргі кезде атқарады. Осылай, жоғарғы сотта да бізде жаңағы айтқандай үш алқа бар: қылмыстық істер жөніндегі, азаматтық істер жөніндегі және әкімшілік істер жөніндегі. Осындай қазіргі кезде сот жүйесінің құрылымы осылай қазіргі уақытта. Енді осы орайда жаңа әкімшілік сот деп жатырмын, жалпы әкімшілік сот туралы түсінік беріп, соған тоқталып кетсек. Әкімшілік сот дегеніміз ол бірінші шілде 2021 жылдан бастап жұмысын басталды. Оның алдында көп жылдық жұмыс жүргізіліп, заң қабылданып, қоғамды осыған дайындады. Әкімшілік соттар дегеніміз ол бір қоғамның демократияға келгенінің белгісі. Себебі бұрын жалпы бәрі істер, азаматтық істер қарасақ, қазіргі уақытта азаматтық жүргізу кодексінің бір тарауы ғана болған істер ол мемлекеттік органдармен, заңды тұлға мен жеке тұлғалардың арасында қаралған істер. Осы істер істерге арнайы сот құрып отыр. Ол неліктен олай болып отыр? Себебі мемлекеттік органдар қазіргі кодексінің жаңа кодексінің ұғымы бойынша әкімшілік органдар, олар жаңағы айтқан үш биліктің тармағы дейміз ғой, атқару биліктің тармағы жатады. Олардың мүмкіншіліктері көп. Заңгерлері бар. Жалпы ол ең үлкен билік ол басым бүкіл әлемде солай. Бір жағынан осы биліктің өкілдері тұрады, екінші жағынан қарапайым адам немесе заңды тұлға тұрады. Тең емес, екі тараптың жағдайы тең емес. Сондықтан арнайы кодекс қабылданып, арнайы қағидаттар, бұндай істерді қалай қараймыз? Біз мына бір жақ екінші жақтан қарағанда басым болып тұрғанын ескеруге болмайды. Ал бұрынғы азаматтық қатынастарда бізде тепе-теңдік болатын, диспозитивтік болатын қағидаты, диспозитивтік қағидаты болатын. Ал қазіргі уақытта басқа қағидаттар, басқа ережелер, мына қарапайым азаматқа, басқа тұлғаға, немесе заңды тұлғаға мүмкіншілік беру үшін, сол үшін осындай соттар құрылған. Бұл сот, және айтқандай, бірінші шілде 2021 жылдан бастап жаңа кодекс қолданысқа енгізілді. Ол одан бұрын бір жыл бұрын қабылданған. Қолданысқа енгізіліп, осы кодексте бұрын болмаған біздің Қазақстан Республикасының құқықтық саласында болмаған қағидаттар енді. Ол әділеттік қағидаты. Енді әділеттік туралы ережелер болды, бірақ та осындай қағидат әділеттік қағидаты, мөлшерлестік қағидаты, сенімді құқық қағидаты, анықтық презумпциясы қағидаты. Осы қағидаттар, жаңа қағидаттардың ол адамның құқығын қорғау барысында өте маңызды. Осы қағидаттар еніп, және де басқа да ережелер еніп, адамға және заңды тұлғаға көп мүмкіншіліктер беріп отыр. Сондықтан қазір бүкіл республикада осы әкімшілік істерді қарағанда 60% істер
адам мен занды тұлғанын пайдасына шығарылады шешімдер. Ол жақсы көрсеткіш. Бұрында әрине бұндай көрсеткіштер болмаған. Яғни нәтиже бар деп айтадан, өзгеріс бар. Өзгерістер бар, оны өзі президентіміз айтты, өзгеріс бар. Сондықтан әкімшілік соттарға көбірек істер беріп, басқа санаттағы істерді беріп, олар ақтады халықтың сенімін деп. Яшы, мен өте бір тамаша шешім болған секілді, жаңа өзіңіз айтқандай, бұл бірінші кезекте тепетіндік мәселесі, яғни жаңағы келген азаматтың енді түрде бір жағдай болып қалады, сол сәтте енді оның жеңіп шығуына енді егер әлі дұрыс заңды түрде болатын болса, мүмкіндік көбірек болады ғой бұның арқасында, соның арқасында жаңағы қарапайым халықтың былайша айтқанда мүмкіндік. Енді бұл дүниелердің болуы мен айтар едім, жалпы сіздің ойыңызды білгім келіп отыр, халықтың мына сот саласының мамандарына жалпы сот ісіне деген бір сенімін арттыратын секілді. Яғни халық бұл нәрсені түсінеді, қатысады, жаңағы жеңіп шыққаннан кейін ашық деменде әділетті барлық шынайы түрде өтеді, мінекей халықтың да құқығы дұрыс түрде қорғалып жатыр деген секілді нәрсе болады. Кешіріңіз, тағы мен бір жағдайды айта кетейін деп едім, бір тағы бір қағидатты арнайы айта кетейін деп отырмын. Халық білсін, ол соттың белсенді рөлі, сондай қағидат көрсетілген. Басқа істерде ондай жоқ, әкімшілік істер бойынша осындай соттың белсенді рөлі ол жазылған. Ол не білдіреді? Сот, мысалы, адам келеді, ол қалай бұна талап қоюды қалай жазу керек, оның негіздері қалай жазу керек, оның мағынасы қалай болу керек, ол білмейді. Осының бәрін оған судья айтып, көрсетіп, өзі көмек етіп, қалай дұрыс болу керек, соның бәрін айтып береді. Және де бұрында болғанда, қазірде бар азаматтық іс жүргізу кодексінде, мысалы, судья талап қоюды қарағанда, ол талапты мәні мен негіздерінен шығуға тыйым салынған. Ал мұнда судья талаптың негіздерімен байланысты емес. Негіздер дегеніміз, ол мына талап қоюда көрсетілген фактілер, мән-жайлар, олармен ол байланысты емес. Ол тек қана талапты мәніне қарайды, соның өзінде сол мәнін ол адамға түсіндіріп береді. Қалай дұрыс жазу керек арызды. Сондықта мен біздің халық қайтайын дегенім, әсіресе кейбір адамдардың қаражаттары болмайды, оған қарамастан міндетті түрде өздеріңіздің құқықтарыңызды қорғауға егерде бел болсаңыздар, онда сотқа барыңыздар, арызды жазыңыздар. Әкімшілік соттың судьялары, енді оны елдің бәрі білет, әсіресе міне біздің Шығыс Қазақстан облысы мамандырылған әкімшілік соттың құрамы өте мықты. Осы судьялар сіздерге көмектеседі. Қалай арыз жазу керек, егерде бірдемен білмесеңіз, бәрін айтып береді. Сіздердің құқықтарыңызды толық көлемде қорғауға бәр жағдай жасалынады. Соған сенімді мен. Жақсы, рахмет, тамаша. Шынымен де өте бір көңіл қуантарлық дүние, яғни шынымен білмей тұрған қалай істеп, судьялар бағыт-бағдарын береді. Былай істеу керек, мынай істеу керек, осылай. Тек қана барып осылай ниетін білдірсе, бір бет қағазға жай ниетін білдірсе, одан кейін олар бәр әрекеттер жасайды, көмектеседі. Формалды түрде оны қайтарып тастамайды. Өте тамаша. Енді жаңа айттық қой, жалпы сот төрегіне болды, жалпы жаңа реформалар, өзгерістері көп енгізіліп жатыр деп, соның ішінде жаңағы өзіңізді жақсы атап өткен дүние конституциялық сот деп жатырмыз. Бірақ енді конституциялық сот жүйесі енгізілгенмен халық әлі де бұл дүниені көп түсінбей жатады. Бұл не сот, жалпы оның ерекшелігі не де, осының артықшылығы қандай, ол кімге пайдасы бар, ол не үшін керек? Осыны бір кеңінен айтып бере аласыз ба бізге? Конституциялық сот, жаңа айтқандай, биылғы жылдан бастап жұмысын атқарып жатыр. Конституциялық соттың ең басты функциясы, ол біздің құқықтық жүйеде, біздің ұлттық заңнамадағы құқықтық актілері қаншалықты конституцияға сай, соны анықтау.
сондықтан заңдар шығарылғанда, немесе мемлекеттік халықаралық шарттар жасалған жағдайда, солар халықаралық шарттарды ратификациялау кезінде, заң шығару алдында осы құжаттардың бәрі міндетті түрде конституциялық соттың тексеруінен өтеді. Және де конституциялық сот бізде елімізде өткен сайлау қаншалықты конституциямызға сәйкес, соның бәрін айтып бере алады. Конституцияның ресми талқылауын жасайды конституциялық сот. Ал енді ең басты өзгеріс қазіргі уақытта, бұрын тек қана мемлекеттік органдар, президент, парламент, үкімет, немесе соттар жүгіне алатын конституциялық сотқа мына кезгелген нормативтік құқықтық акт конституцияға сай ма жоқ па осын айтып. Ал қазіргі уақытта қарапайым адам ол да конституциялық сотқа, егер де ол ойласа, осы мысалы нормативтік құқықтық акт қандай деңгейде болса да, мәслихатпен қабылданса да, парламентпен қабылданса да, осы нормативтік құқықтық акт конституцияға сай емес деп ойласа, ол конституциялық сотқа жүгіне алады, және де конституциялық сот өзінің шешімін осы сұрақ бойынша береді. Осында бір артықшылықтары, жаңашылықтары бар дейміз. Одан кейін көбі естейтініміз, одан бөлек жалпы сот кабинеті деген бір сервис бар екен. Жалпы бұл қандай сервис, артықшылығы неде, не үшін керек? Сот кабинеті деген ол өте ыңғайлы, адамға өте ыңғайлы ақпараттық жүйе. Егер де сіздер мысалы компьютерде отырып, ноутбукта отырып, сот кабинеті десен, сол шыға келеді. Мына Еговса қылды. Сонда мысалы сіз электрондық цифрлы қолтаңбаңыз болса, сол арқылы кіресіз. Және де кез келген арызды бере аласыз, талап қойды бере аласыз, басқа өтініштерді бере аласыз. Сіздің соттағы істеріңіз қалай жүріліп жатыр, соның бәрін көре аласыз. Сот не істеп жатыр, қандай сот актілерін шығарып жатыр, сот отырысы қай уақытқа тағайындалған, осы бәр жағдайларды сіз үйде отырып бәрін көре аласыз. Мемлекеттік бажды да сол сот кабинеті арқылы төлей аласыз. Сонда сіз уақытыңызды да үнемдейсіз, қаражатыңызды да үнемдейсіз. Бұрынғы кезде міндетті түрде жазбаша түрде сотқа жүгіну қажеттілік жоқ. Қағаз апарып деген сақылды. Осындай тиімділігі бар сот кабинетінің. Кейбір мысалы адвокаттар және де заң консультанттары, олар осы сот кабинет арқылы жалпы сот практикасына қарап отырады. Сіздер білесіздер, қазір мына біздің қоғамдық жүйелері бар. Интернетте ол Facebook, тағы басқа жүйелерде, әсіресе Facebook-та біздің жоғарғы сот ол белсенді болып, сот тәжірибесі қалай болып жатыр, сот актілерін қалай қабылданып жатыр, соның бәрін көрсетеді. Сол кезде қоғам адвокаттар осы істің номері қандай деп сұрап жатады. Себебі сот кабинет арқылы кез келген Қазақстанның кез келген қаласында, ауданында шығарылған әр сатысымен шығарылған сот актісін тауып сол сот кабинет арқылы қарауға болады. Енді бұл жаңағы бізде білеміз мемлекет басшысы цифрландыру мәселесіне үлкен бір тапсырма берді ғой, барлық соның ішінде жаңағы мемлекет қызмет көрсету жағын болсын, қай жағын болсын, халыққа әрі тиімді, әрі ыңғайлы етіп жабдықтау мәселесі жолға қойылды. Соның ішінде бұны енді өте бір үлкен жаңашылдық деп айта алатын шығармыз, иә. Өйткені жаңа айттық қой, қазір телефон бар, интернет бар, барлығы ғаламтор бар. Енді өзіңіз айтқандай уақыт үнемдеу мәселесіне де, өте жаңа қаржы үнемдеу мәселесіне де өте ыңғайлы бір тиімді дүние болып тұр ғой. Яғни үйден шықпай ақ барлық қызметтерді алуға болады. Жаңа өзіңізге қажетті деген ақпараттың барлығын сол компьютер арқылы, телефон арқылы алуға мүмкіндік беретін бір тамаша
жүйеде айталамыз бұны. Иә. Және де өзіңіз білес, біздің елімізде болған, бүкіл әлемде болған жағдайларға байланысты қазіргі кезде көп сот процестері онлайн форматта өткізіліп жатыр. Ол WhatsApp чат арқылы, немесе адам сотқа келе алмаса, облыстық сотқа, жоғарғы сотқа келе алмаса, ол өзінің ауданындағы сотқа келеді, сол сот арқылы сол облыс пен немесе жоғарғы сот пен ол байланысқа шығып, сөйтіп қатыса алады. Енді бұл дүние жаңа айтып отырмыз, мысалы, онлайн форматта деп мысалы, мен мысалы осы жақта отырып, басқа жаққа, Астана жақта болып жатқан, мысалы, шетелде болған жүрген, шетелде жүрген адамдарды WhatsApp арқылы қатыса береді. Бірақ енді бұл ешқандай кедергі келтірмейді ғой, сол процесіне. Себебі ол бізде аудио бейне жазба жүргізіліп жатады, оның бәрі қамтамасыз етіледі. Яғни сол жерде айтылған дүниенің барлығы сақталып, ертеңгі күні қажет болғанда қайталанып көріп. Сот отырысының хаттамасы, сол аудио бейне жазба ретінде жазылған сот отырысының хаттамасы, ол да кезінде міндетті түрде осыдан талай жыл бұрын енгізілген, 10 жыл одан ары көп уақыт өтті. Аудио бейне жазба бізде міндетті түрде жүргізіліп отырады. Ал сіз білесіздер, сот хаттамасы ол бір дәлелдемелерді біреуі. Жақсы, рахмет. Ендігі сауалымыз, мына жалпы жергілікті үкімет органдарының бұйрықтары мен қаулыларында осы мемлекет конституциясына сәйкес келмейтін жағдайлар болуы мүмкін бе жалпы? Иә, болуы мүмкін. Ондай жағдайда жаңа айттық қой, бұл кезде конституциялық сотқа жүгінеді. Немесе жаңағы мемлекеттік органдар адам жүгіне алады, немесе соттардың өзі бір іс қарап жатқанда, егер де бір құқықтық нормативті құқықтық актының ережесі сай, заңға, конституциямызға, ата заңымызға сай болмаған жағдайды, онда олар сот арнайы ұйғарым шығарып, істің жүргізуін тоқтатып, конституциялық сотқа осы сұрақты конституциялық сотына алынды қозғай алады. Яғни осындай бір немелер болып тұр, мысалы, айтамыз, қайсы қарама қайшылық келіп жатыр, осы жерде мынандай болып тұр, мынандай болып тұр деген өздерінің нақты мәселелерімен жаңа айтқан конституциялық сотқа барады, сол жерде әрі қарай талқылау жүргізіледі, жаңа шешім шығарылады деген секілді немелер көп жүрсе жақсы. Ал енді құқықтық қарым қатынасты реттеу үшін осы конституция қайсы құқық тармақтарына бағытталуы керек деп жатамыз. Енді жалпы қарапайым адамның құқықтарын қорғаған кезде айта кету керек, біздің конституцияда ең бірінші бап, ең бірінші тармақта көрсетілген адам, оның өмірі, оның құқықтары, бостандықтары, мүдделері біздің мемлекетте ең басты құндылық. Сондықтан бізде конституция ол адам үшін жазылған құжат. Конституциямыздың кез келген нормасы тікелей қолданылады құқық қолданушылармен, мысалы соттармен, көбінесе енді соттармен. Және де осы нормалардың бәрі осы адамның пайдасына қарай талқылану керек. Ал енді конституцияның өзінде екінші тарауда адам және азамат деген тарау бар. Осы адам және азамат деген тарауда осы құқықтардың бәрі толығымен көрсетілген. Ол ең бастысы адамның өмірге деген құқығы. Өздеріңізді білесіздер, бұрын кеңес одағы уақытында сонан кейін бізде өлім жазасы болды. Кейіннен ол өлім жазасын тоқтатты да, қазіргі уақытта өлім жазасына тыйым салынған. Соттың алдында құқықтар адамдардың тең. Жеке меншікке құқығы бар, орта білім алуға құқығы бар, жүріп тұруға, еркін жүріп тұруға, еркін міне сіздерге қатысты, еркін сөйлеуге, цензураға тыйым салынады, еркін сөйлеуге құқығы бар адамның. Ар-ождан бостандығы, қадір қасиеті адамның қорғалады. Жеке өмірі қорғалады. Еңбекке
бостандық беріледі. Осы жаңа айтамыз ғой, ең төмен жалақы мөлшері көрсетілген конституцияда. Бәр адамға керек, күнделікті өміріне, адамға, заңды тұлғаға, жалпы жеке тұлғаға керек құқықтарын бәрі конституцияда көрсетілген. Және де конституцияда көрсетілген нормалар, оларды қағидаттар деп айтуға болады. Ол мүлтіксіз орындалады. Егер де осы конституциядағы бір қағидаттар орындалмаған жағдайды, ол міндетті түрде ондай іс-әрекеттер заңсыз деп танылады. Рахмет, рахмет. Енді жаңа айтып жатырсыз, ол көптеген енді азаматтардың конституциялық құқығы бар, иә? Еркіндік бар, сөз сөйлеу болсын, іс-әрекет, іс-қимыл, өмір сүру құқығы тағы басқа деген секілді. Енді осы ретте сіз сот саласында ұзақ жылдар қызмет етесіз, түсінікті халықпен жұмыс, жалпы біздің халық қаншалықты мына құқықтық тұрғыдан сауатты? Құқықтық тұрғыдан қаншалықты біледі өзінің құқығын, қаншалықты қорғайды, қаншалықты өздерінің құқығын біледі біздің адамдар? Өзіңіз енді бұл көзқарасыңыз жай ғана, бұл енді бір сала маманы ретінде көріп жүрсіз ғой бәрібір де осындай, мысалы адамдар кейбіреу біледі, кейбіреу білмей жатады, мысалы қалай жүзу керек, не істеу керек, мысалы кей жерде болады, мысалы анаға мынаған алданып қалдық дейді, ондай кезде не істеуге болатын деген секілді нәрселерді көп білмей жатады, негізі қарап отырсақ, иә, сол жағынан енді енді бұрында мына қоғамдық жүйелер, интернет болмаған кезде адамдар әрине олар көп нәрсені білмеді. Ал енді қазір осы интернеттің арқасында адамдар егер де бір проблемалары болса, сол мәселені міндетті түрде сол интернеттен көріп, ұқсас сот актілерін алып, соның бәрін көріп, сотқа жүгінеді. Бірақ та енді ол бәрі қандай категорияға адам жатады, соған да байланысты, иә? Ауылдың, қаланың адамдары бір бөлек. Жоғары білімді адаммен оқымаған адамның көзқарастары бөлек. Соған байланысты құқықты білуді осыға байланысты деп мен ойлаймын. Бірақ та көп кезде адам ол жақсы да шығар, адам бір адам екінші адамға сенеді, сенімділік білдіреді. Сол сенімділік білдіреді, соның арқасында ол алданып қалады, дүниесінен айырылып қалады. Ол қылмыстық істі мүмкін болуы, азаматтық істі болуы мүмкін. Мемлекетке де сенім білдіреді, мысалы, мемлекет заң шеңберінде, мемлекеттік орган, кейбір мемлекеттік органдар заң шеңберінде іс-әрекеттерін жүзеге асырмайды. Осындай да жағдайлар болады. Сол менің ойлаймын, енді жалпы енді қазіргі уақытта адамдар құқықтық сауаттылығы жоғарыланды, иә, бұрынғы уақытқа қарағанда. Жақсы, рахмет. Енді жаңа тағы бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, өзіңіз мына жалпы енді білеміз, біздің аймақта, Шығыс Қазақстан облысында мына судьялардың біліктілігі өте жоғары, иә. Қай жағынан болып қарайтын болсақ, өзінің шебері майталман деп толық айта аламыз. Енді осы ретте мысалы судьялардың жалпы біліктілігін арттыру, оқыту деген секілді нәрселер болып тұратын шығар. Сіздерде мысалы мұғалімдерде, басқа сала мамандарында білеміз, аттестация дейміз, дәрігерлерде мысалы біліктілік арттыру деген секілді, енді сот жүйесінде мысалы қанша өзгерістер болып жатыр, соған байланысты сіздерде де ондай шаралар болып тұратын шығар, иә? Иә, қазіргі уақытта бізде сот академиясы бар. Сол сот академиясында біліктілікті арттыру курстарын өтеді судьялар. Қазіргі уақытта мысалы қоғам белсенділері депутаттарды да қозғап жатыр осы сұрақты, сот академиясын жоғарғы сот кеңесінің құзыретіне беруге, сонымен байланысты болсын деп. Және де жұмысын істеп жатқан соттар 5 жылда бір рет аттестация өтеді. Осы аттестацияны өту, осы аттестацияға да байланысты сұрақтар туындап жатыр. Қазір енді оның бәрі реформаларда
қалай болатын сонда көреміз. Бірақ жаңа айтқаны білікті тартыру мәселесі ол дұрыс жолға қойылған. Жаңағы әр 5 жыл сайын оның жаңағы сот академиясы сол жерге барып, жаңағы сала мамандары өзіне қажетті білімді толықтырып, жетілдіріп, жаңағы әрі қарай дамытуға мүмкіндіктері бар. Жақсы. Ендігі бір дүние мына қазіргі таңда бір қалай айтамыз, бір көп кездесіп жататын дүние мына медиация деген мәселе бар ғой. Жалпы өзіңіз бұл нәрсемен күш сұрасып көрдіңіз бе, көзқарасыңыз қалай? Медиацияның жаңағы мынау менің білуімше бұл сотқа дейінгі, әрі жаңағы мысалы екі тарапты бітістіру, жаңағы татуластырудың бір несі болып саналады. Иә, медиация дегеніміз ол бәрі істер бойынша медиация келісім жасалынады, осы сонда екі жақ іс қысқартылады. Екі жаққа қандай қолайлы шешім, сонда шешімге келеді. Бірақ та оның бәрі енді заң шеңберінде болады. Басқа адамдардың үшінші тұлғалардың құқықтарын бұзбау керек медиация келісімі. Бірақ та енді кезінде соттар осы медиацияға көп араласты. Осы институтты дамыту үшін. 2014 жылы тамыз айында осы заң қабылданған. Сол басында осы біздің медиация бізде дұрыс дамымаған. Одан кейін соттар белсенді атсалысты. Осы медиацияны медиация институты жұмыс істесін деп. Ал енді қазір талай уақыт өтті. Қазір міне мысалы әртүрлі сатыда осы проблема көрсетіліп жатыр. Судьялар медиациямен айналыспау керек, судьялар өз жұмыстарымен айналысу керек. Себебі басқа судьяларға, басқа бір қатар судьялар мысалы істерді қарайды, басқа судьялар одар медиациямен айналысады. Ол дұрыс емес деген пікірлер айтылып жатыр қазіргі кезде. Республикалық деңгейде айтылып жатыр. Мүмкін ол дұрыс та шығар. Енді себебі қазір медиация институты дамыған, сондықтан бізде кәсіби медиаторлар бар, кәсіби еместі медиаторлар бізде бар. Заңда көрсетілген, мысалы ауылда ақсақалдар осындай жасқа келген, денсаулығы дұрыс болған жағдай, психикалық денсаулығы дұрыс болған жағдайда ол кісілер медиатор болады. Және де мен Семей өңірінде істеп жүргенде Семейдің қасындағы ауылдардың ақсақалдарын шақырып біз бір дөңгелек стол өткізіп сонда олар өздерінің тәжірибесін айтып таңғалғаным мысалы оңай емес жағдайлар, иә, малға байланысты, мал дауларына байланысты. Сонда ана кісілер қалай дұрыс шешілу керек заңға сәйкес. Солай шешеді ғой сол сұрақты. Яғни бұл дүние бір жағынан медиация деген қажет деп те айта аламыз, иә, енді қазіргі қоғамға, қазіргі адамзатқа өте бір қажетті дүние дейміз. Екінші тараптан жаңа айтып отырмыз, ол бәрібір де заңға сәйкес шешілу керек. Қандай мәселе болсын, қандай жағдай болсын, жаңағы айтқандай өзіңіз айтқандай мысалы кәсіби медиаторлар бар, кәсіби емес медиаторлар бар, сол кәсіби емес медиаторлардың өздері де заң аясында ғана әрекет ету керек. Бұл ретте жаңағы бір жақ тараптың, яғни болса екінші тараптың құқығы тапталып қалды деген мәселе болды ма, осындай жақсы дүние жасау керек. Енді Назым ханым, біздің студиямызға келіп осындай келелі сұхбат бергеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Өкінішке қарай бізге берілген эфир уақыты өз мәресіне келіп жеткен екен. Сіздердің жұмыстарыңызға тек қана табыс тілегіміз келеді. Ал қымбатты көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар дейміз.